Егемен елдің болашағы жастардың қолында. Келешектің байрағын көтеріп, жарқын болашаққа қадам басып келе жатқан ұрпақ мемлекет басшысының назарында. Жастарды алаңдатқан көкейтесті мәселелер жұмыс, баспана, білім беру, өмірге бейімдеу, кәсіпкерлікті дамыту, жас ғалымдарда қолдау шаралары. Жастарымызға осы кәсіпкерлікпен айналысу үшін 2-5% жеңілдетілген несие беру, осы студент жастарымызға жатақханамен қамтамасыз ету, біліммен, ғылыммен айналсам, оқу оқиым, еліме қызмет қылам деген жастарымызға да көп мүмкіндіктер болады деген жаңағы сеніміміз бар осы жолдаудың бағытында. Және мынау әлеуметтік жағдайы төмен жастарға да мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетіледі.